бүгін мына шаһарда субботник жасап жатады атамекен партиясы. Таза шаһар, таза қоғам деп бекерінен айтылған емес. Біз шаһарды қанша таза қармасақ, бұл біздің шаһарымыздың жашаушыларына ошонча шарт түзілген болады. Тазалық болмайынша тұрмыш алдыға жылбайды дейді. Сондықтан бүгін біз шаһарда субботник өткөріп отырбыз. Бұл ұшыл парктың жазға даярды, мына қыштан қалған жалбыра, башқа мусорлардың барын тазалап, шул чыгарып отабыз. Биздин шаарлыктарды да чакырат элем, эгерде кимдир бирөөлөрдүн мүмкүнчүлүгү болсо, алдыбызда 2 неделя субботник болот, ошол субботниктерге катышып барса деп суранат элем.